Сәлем, балақай! Бүгін жыл мезгілдерімен танысатын боламыз. Каналға тіркеліп, лайк басып қой. Бұл жаз мезгілі. Жаз мезгілінде күн жылы болады, балалар суға түседі. Бұл күз мезгілі. Күз мезгілінде талдар жапырақтары сарғайып, жерге түседі. Қыс мезгілі. Қыс мезгілінде қар жауады. Аппақ қармен балалар аққала жасап ойнайды. Бұл көктем мезгілі. Көктем мезгілінде жер көгереді, гүлдер шығады. Балақай, каналға тіркеп, лайк басып қой. Сау бол!